Мәдина қаласының ежелгі аты Ясриб болғанын араб шежіресінің барлығы да растайды. Қаланың іргетасын Нұх пайғамбардың шөбересі Ясриб қалаған деседі. Мекке қаласынан 450 шақырым шалғайда жатқан бұл өлкеге пайғамбарымыз, оған Алланың елігімен сәлемі болсын. 52 жасында қоныс аударып, 10 жыл өмір сүріп дүние салған. Бұл қаланың ауасы мен тыныстау, суын ішу, жеміс жидегін таңдайға тегізу, әрі топырағын басып жүрудің өзі сауапқа кенелетін зор игілік. Қаланың атауы бекерден бекері Таиба, игілік қаласы деп аталмаған. Алла елшісі, оған Алланың елігімен сәлемі болсын. Түйесі шөккен жерге ислам тарихындағы алғашқы мешіт салуға кірісті. Әрине, арада уақыт өте Құба мешіті бірнеше рет кеңейту жұмыстарын бастан кешті. Соның қазіргі көрінісі осы. Мәдина пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның келіп қоныстанған 10 жыл өмір сүрген және дүние салған шаһары. Әрі мұнда ата дініміздің исламның нығайғандығын да атап өту керек. Осы қалаға келген мұсылмандардың алғаш табан тірейтін орны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мешіті. Мешіттің сырты мен іші мұнтаздай таза. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мешітіне әлемнің түкпір-түкпірінен сан миллиондаған мұсылмандар ағылуда. Мешітті зиярат ету әдептерінің бірі екі рәкат намаз оқу және мешіттің ішінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға Әбу Бәкірге және Омар радиаллаху анхуға сәлем беру. Қолшатыр пішіндес құрылыс, алып есік, қызыл кілем, сан миллиондаған Құран кәрім, таңдайдан дәмі кетпес зәмзәм, осының бәрі-бәрі мешітке деген махаббатымызды одан сайын арттырады. Мінекей құрметті телекөрермендер, біз тағы бір тарихи жерге келіп табан тіредік. Мәдина шаһарына келушілер Ухуд тауының жанында орналасқан. Ухуд шайқасында көз жұмған сахабалардың қабірлерін зиярат етеді. Ол жерде пайғамбарымыз, оған Алланың иелігімен сәлемі болсын, үйреткен дұғаны оқыған абзал. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мешітінің жанында орналасқан Бақи қабірстаны. Мұнда Айша, Осман радиаллаху анху және тағы да басқа көптеген сахабалар жерленген. Мединаға келген барша мұсылмандар Бақи қабірстанын да зиярат етеді. Талай заманның куәсі болған екі құбыла мешіті. Оны Қыблатайын деп атайды. Алла тағала Мәдина шаһарына берекет беріп, осы жерден көптеген жемістердің, соның ішінде құрманың түр-түрінің өсуін нәсіп еткен. Бүкіл әлемнен келген қажылар Мәдина қаласынан үйіне құрмадан базарлық ала кетеді. Бүгінде Мәдина қаласындағы тұрғындардың саны 1,5 миллионға жеткен. Қалада қажыларға арналған көп деген жайлы қонақ үйлері бар. Көшелер таза, адамдар сыпайы. Қызмет көрсету жоғары деңгейде. Миллиондаған қонақ күтіп, оларға жақсылық жасап, сауапты іске ұмтылған жергілікті тұрғындарға Алла разы болсын. Мәдинаның кереметтерін санап бітіру мүмкін емес. Сондықтан Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям бұл қаланы жан тәнімен сүйіп, өмірінің ең соңын осында өткізген.